қара алтын құны қайта арзандай бастады кеше сексен доллардан сатылған брендтің баррелі бір тәулікте үш пайызға арзандады мұнайға сұраныс артып жатса да бағаның бұлайша құбылуына бірнеше себеп бар дейді сарапшылар алғашқысы газ бен көмір құнының арзандауы сондай ақ ақш та биыл қыс жылдағыдан жылы болады деген болжамдар да бағаға кері әсер еткен десе де трейдерлер мұны уақытша құбылыс деп отыр бұған дейін америка банкі де екі мың жиырма екінің бірінші тоқсанында мұнай баррелі жүз долларға жетеді деп болжаған еді нарықтағы жағдай теңгеге бірден әсер еткенде, бүгін төл ақшамыз долларға шаққанда 427 теңгеге дейін арзандады ал евро 496 жүз тоқсан рубл 6 рубль 6 теңгеге теңесті